Севказ энерго акционерлік қоғамға өткен жылы 5 миллиард 120 миллион теңгеден астам тарифтік кіріс кірген. Бұл жоспарланған көрсеткіштен 4% төмен. Бұл мәліметтермен кәсіпорынның бас директоры Анатолий Казановский табиғи монополияларды реттеу комитеті департаментінде өткен облыстық комиссия отырысында бөлісті. Шарада тарифтерді қалыптастыру мәселелері талқыланды. Исполнение тарифной сметы за 2022 год. 2022 жылға арналған тарифтік сметаны орындау іс жүзінде 8 миллиард 267 миллион теңгені құрады. Бұл ағымдағы тарифтегі шығындардан 62,28%-ға жоғары. Өндіріс шығындары болса 7 миллиард 633 миллион теңгені құрады. Бұл тарифтік сметада қарастырылған шығындардан 56,48%-ға көп. Бұған шикізат пен материал бағасының және отынға кеткен шығынның 14,69%-ға өсуі себеп болып отыр. Ал инвестициялық жобаларды жүзеге асыру бағытында кәсіпорын үлкен жұмыс атқарған, барлығы уақытылы орындалған. Тек жылу тасымалдаушы көлікті күрделі жөндеуден өткізу шаруасы ғана биылға қалдырылыпты. Это связано тем, что поставщик, который был... Жеткізуші белгілі бір бөлшектерді алып үлгермеді. Осыған байланысты жобаны 2023 жылға ауыстыру туралы шешім қабылданды. Бүгінде оларда инвестицияларға айырбас тарифі жаңа тарифтік бағдарламасы бар. Онда инвестиция көлемі 537 миллион теңгеге дейін ұлғайтылды. Мамандардың айтуынша, биыл облыста жалпы соммасы 1 миллиард 900 миллион теңгенің жылу энергиясын өндіруге арналған инвестициялық бағдарламаларын жүзеге асыру жоспарлануда. Алдияр Айтбаев, Әлшер Әшімов, Вадим Ударисов, МТРК.